Барлық мақтау әлемдердің Раббысы болған Аллахқа тән. Жәннатты да жаратып, тозақты да жаратып, жәннатқа қызықтырып, және тозақтан сақтандыратын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға Құранды түсірген Аллах субхану ва тағалаға сан-санақсыз мақтаулар болсын. Және де әлемге рахмет етіп жіберілген жәннатпен сүйіншілеуші, тозақпен ескертуші пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи саламға және оның жанұясы мен оның сахабаларына Аллах субхану ва тағаланың сәлемі мен игілігі болсын. Аллах субхану ва тағала Құран кәрімде былай дейді: وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا فُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا أَلَمْ يَأْتِكُمْ رُسُلٌ مِّنكُمْ يَتْلُونَ عَلَيْكُمْ آيَاتِ رَبِّكُمْ وَيُنذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا قَالُوا بَلَى وَلَكِنْ حَقَّتْ كَلِمَاتُ الْعَذَابِ على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. Аллахқа қарсы келгендерді олар топ-топ тозаққа тастаймыз. Олардың бәрін тозақтың қақпасына алып келгенде, тозақтың қақпасы оларға ашылады. Сонда тозақтың сақшылары сендерге өздерінің іштерінен Алла Тағаланың осы әмірін ескертетін және де осы күнге жолығатын күндеріңді ескертетін елшілер келмеді ме деп айтады. Олар әрине келді, бірақ та бұл азап үкімі қарсы келгендерге анық болды. Сонда оларға періштелер ішінде мәңгі қалатын тозақтың қақпасына кіріңдер дейді. Міне тәкаппарлардың орны нендей жаман. Бұл аятта Алла субхану ва тағала тозақ азабына кімдер кіретіндігін баяндап жатыр. Олар Аллахқа қарсы келгендер. Бұл тозақ. Ол тозақ хақ. Жәннат хақ. Алла Тағала тозақты да, жәннатты да жаратып қойды. Міне адамдардың ең ақырғы нүктесі осы жер. Ең ақырғы орны осы жер. Бірінші кезеңнен өттік, ол ананың жатырының ішіндегі нәрсе. Екінші кезең ол осы дүниедегі тіршілік. Үшінші кезең ол қабір азабы. Төртінші кезең ол қиямет күндегі тұрақ. Ал соңғы нүкте пенденің жақсылыққа да, жамандыққа да алып баратын ең белгілі орны ол жәннат пен тозақ. Алла субхану ва тағала жәннатты жаратып, Жебрил алейхиссаламды барып жәннатты көріп кел деді. Жебрил алейхиссалам жәннатты көріп келіп: "Ей Рабби, Аллаға сеп, сенің ұлықтығың бұл жәннатқа бәрі кіреді" деп айтты. Сонда Алла субхану ва тағала жәннатты қиыншылықтармен орап қойды да Жибрил алейхиссалам тағы жіберді. Жәннатты барып көріп келді. "Ей Рабби, енді жәннатқа ешкім кіре алмай ма деп қорқамын" дейді. Алла Тағала тозақты жаратты да Жибрил алейхиссаламды жіберіп тозақты көріп кел деді. Тозақты көріп келіп: "Ей Рабби, сенің ұлықтығыңа сеп, бұл тозаққа ешкім кірмейді" деп ойлаймын. Кейін Алла субхану ва тағала тозақты шахватты нәрселермен, жақсы нәрселермен қоршап Жибрил алейхиссалам тағы жібереді. Сонда Жибрил алейхиссалам көріп келіп: "Ей Рабби, тозаққа бәрі кіріп кете ме деп қорқамын" дейді. Міне Алла Тағала тозақты да, жәннатты да жаратып қойған. Тозақ та, жәннатта қазір мақлуқ жаратылған. Бірақ та пенделерін жәннатқа кіргізетін жолды табу үшін, тозақтан сақтанатын нәрселерді білу үшін Алла Тағала Құранды жіберіп қойды. Ескертіп қойды. Тозақтың азабының қатты екенін ескертіп қойды. Жәннаттың нығметтері мықты екендігін ескертіп қойды. Сүйінші хабар беріп қойды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға Құран түсті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға аяттар түсті. Сол аяттардың ішінде тозақтың сипаттары жайлы аяттар бар. Алла Тағала Құран кәрімде: "Лаха саб'ату абуабин ликулли бабин минхум джуз'ун мақсум". Яғни тозақтың 7 қақпасы бар. Бір қақпасынан екінші қақпасының арасында 70 мың жылдық жол бар. Және бір қақпадан екінші қақпаның азабы одан 70 есе қатты. Оның ең төменгі қақпасы ол хауия деп аталынады. Одан бергі қақпасы ол джахим, одан кейін сақар, одан кейін лаза, одан кейін хутама, одан кейін саир, ең жоғарғысында жаханнам қақпалары бар. Бұл қақпалардың асты еденің бәрі қорғасын, мыс,
темірлерден, шишалардан болады. Топырақ емес, құм емес, бәлкім ыстығын қатты сақтап қалу үшін осындай Алла Тағала темірлермен қоршап қойды. Оның ыстығы өте қатты. Пайғамбарымыз бізге хадисте былай деп жеткізеді: Алла Тағала тозақты 1000 жыл жақты. Сонда ол не істеді? Қызарды. Тағы да 1000 жыл жақты, ағарды. Тағы да 1000 жыл жақты. Ол қап-қара жалындаған отқа айналды. Алла Тағала Жибрил алейхиссаламды тозақтың сақшысы Мәликке жібереді. Сен тозақтың бір түйір шоғын алып адамға апар, тамағын істесін, отын жақсын, соған апарып бер дейді. Жибрил алейхиссалам Мәликке келеді: ей Мәлик, маған сондай Алла Тағала бұйырды, бір тозақтың шоғын бер, адамға алып барайын дейді. Ей Жибрил, сен қаншасын қалайсың дейді. Маған құрманың көлеміндей тозақтың шоғын бер дейді. Білесің бе, мен саған егер осындай бір көлемдегі шоқты беретін болсам, аспан мен жердің бәрін жағып жібереді дейді. Онда жартысын бер дейді. Егер жартысын беретін болсам, аспаннан жаңбыр жаумай, жердегі бүкіл өсімдіктердің бәрі құрғап қалады деді. Сонда Жибрил: я Рабби, енді қаншасын алайын дегенде, шаңның түйіріндей ал дейді. Оны барып 70 өзенге шайып, жуып алып келеді. Таудың басына қойғанда тау еріп кетеді. Еріп кетіп, сол шоқ қайтан тозаққа көтеріледі, соның түтіні ғана қалады екен. Міне қазіргі жағып жүрген отынымыз ол тозақтың түтіні ғана екен. Пайғамбарымыз сондықтан да хадисінде айтады: бұл от тозақтың 100-ден 1 бөлігі. Егер де Алла Тағала оны теңізге жуып сендерге бермегенде, онда оны қолдана алмайтын еді. Сондықтан да бұл тозақтың азабы, оты ешқашан сөнбейді. Күннен күнге ол қызып тұрады. Оның ең жеңіл азабы адамның аяғына 2 шоқ қойғанда оның басы қайнап тұрады екен. Кәпірлерді тозаққа кіргізгенде оның денесін 70 есе ұзайтады. Оның бір азу түсі бір таудай болады. Дәрігерге барамыз, тісіміз ауырса укол салып береді. Ал енді тозақта ол, Құдай сақтасын, таудың көлемінде тісіне ауыртпашылық болғанда, денесі үлкен болып ауыртпашылық болғанда, ол оған шыдай алмайды ешқашан. Денеге бір инен тықса ойбайлайсың, егер 100 инен тықса не істейсің? Қатты шыңғырасың. Сол сияқты кәпірлердің дене мүшесін бұл тозақта ұзайтып жүр. Азаптайды, күннен күнге оның терісін жағады, терісі күйіп кеткенде терісін қайтадан сыпырып, орнына жаңа терілер қаптайды. Азапты есесімен көру үшін. Азап ешқашан тоқталмайды. Қатты отқа күйіп жатқанда шөл дейді, оның шөлін басатын ыстық су береді. Ол ішек шабағын бәрін жуып түсіреді. Одан кейін тозақтың ең түбінде өсетін ағаш бар, заққұм деген. Сол заққұмның жемістері оның тағамы болады. Бергенде іші қайнап жерге түсіп кетеді. Сол сияқты зәмхарир деген мұздан да қатты суық нәрсе бар. Тозақтың отымен емес, бәлкім мұздай нәрселермен азаптайды. Оның ішкі қуысына түскенде артынан тесіп шығады. Сусыны оған қосалқы ретінде ірім болады. Бұл тозақ иелеріне арналған азап. Олар осылай азаптала береді, тіпті ойбайлайды, мазаланады, мазасы кетеді. Кәфірлер айтады: осы дүниеде, бір жалған дүниеде, бір сәтке бір кішкентай сабыр еткенімізде бұл азапты көрмейтін едік дейді. Содан кейін тағы біраз жыл сабыр етеді. Кейіннен Алла Тағала мұны аяты: «Сауаун алейна ажазана ам сабарна ма лана мин махис». Біз енді байласақ та, сабыр қылсақ та, бұл азаптан енді еш құтыла алмаймыз дейді. Алла Тағалаға 1000 жыл жалбарынып: «Я Рабби, бізге жаңбыр берші, шөлімізді қандыратын сусын берші» дейді. Сонда Алла Тағала өзі біле тұра Жибрилден сұрайды екен: Жибрил, бұлар нені сұрап жатыр дейді. Аллахым, сен білуші затсың ғой, бұлар шөлін басатын сусын сұрап жатыр дейді. Сонда Алла Тағала оларға қызыл бұлтты жібереді. Кәпірлер, тозақ иелері бәрі: бұл енді жаңбыр жауады дегенде, Алла Тағала оларға қашардың басындай болған шаяндар жібереді. Ол шаяндар келіп шаққанда оның ауруы 1000 жылға дейін кетпей тұрады екен. Кейін тағы да 1000 жыл Аллахқа жалбардың: Аллахым, енді бізге жаңбыр берші дейді екен. Алла Тағала оларға кейін қара бұлт жібереді. Олар жаңбыр деп ойлап қалады, бірақ Алла Тағала түйенің басындай жыланды жібереді. Оларды шаққанда оның ауруы 1000 жылға дейін кетпей қалады.
Сондықтан да бұл Алла Тағала оларға Құран кәрімде айтқандай азаптың үстінен азап береміз деген. Зиднахум азабан фауқал азаби бима кану юфсидун. Өздерінің бұзақылығы себепті оларды азаптың үстіне азаптаймыз деген. Отпен азаптады, шөл деді. Шөлін қандыру үшін бұлт емес, бәлкім жылан мен шаянды жіберді. Анасынан жеткен хадисте былай дейді. Жибрил алейхиссалам реңі өзгерген халінде пайғамбарымызға кіріп келді. Ол кірген уақыт ол өзінің әдеттегі уақыт емес еді. Яғни басқа уақытта кіреді. Пайғамбарымыз оның реңін өзгерген көріп, Жибрил, саған не болды дейді. Сонда Жибрил алейхиссалам, Алла субхану ва тағала қазір тозақ отыныңды жақ деп бұйырды. Мен осы сәтте саған кіріп келе жатырмын дейді. Тозақ хақ, жәннат хақ, өлім хақ. Енді осының бәрін хақ деп тұрған адам одан құтылмайынша ешқашан қуанбасын бұл дүниеде. Пайғамбарымыз, Жибрил, маған тозақтың азабын сипаттап берші дейді. Сондай әрине Алла Тағала тозақты 1000 жыл жақты да ол қызарды. Тағы да 1000 жыл жақты да ол ағарды. Тағы да 1000 жыл жақты ол қап-қара жалындаған отқа айналды. Аллаға сер, егер де тозақтың қақпасынан иненің ұшындай бір тесік ашылатын болса, аспан мен жердің бәрі жоқ болып кететін еді дейді. Егер де тозақтың бір киімін алып, аспан мен жердің ортасына іліп қоятын болса, жер бетінде бір тірі жан қалмайтын еді. Сол сияқты бір тозақтағы бір кәпірлерді батыста азаптайтын болса, шығыстағы адамдар оның азапталуынан қатты қиналатын еді. Бұл тозақтың оты қатты. Оның сусыны ірі мен қайнаған сулар, киімі темірден болған. Бұл тозаққа тек кәпірлер кіреді, Аллахқа бойсынбағандар кіреді. Оның 7 қақпасы бар. Осы 7 қақпасының бәрін толтыратын адамдар бар деді. Сонда пайғамбарымыз салам, Жибрил, бұл 7 қақпасы біздің жер бетіндегі қақпалар тәрізді ме дейді? Жоқ деді. Олар дейді бірінен кейін бірі қақпасы осылай болады деді. Әрбір қақпасының арасы 70 000 жылдық шақырым. Әрбір тозақтың азабы, қақпасының азабы одан 70 есе ауыр деді. Пайғамбарымыз салам бір отырғанда бір дауыс естіді. Сонда пайғамбарымыз, бұл дауыс не екенін білесіңдер ме деді. Жоқ, Алла Тағала және оның елшісі біледі деді. Бұл тозаққа осыдан 70 000 жыл тастаған тас қазір бар түсті дейді. Міне сонда осы. Сондықтан бұл тозақтың арасындағы арақашықтық 70 000 жылдан да ұзақ. Оның тереңдігіне шек жоқ. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам былай деп сұрайды. Бұл тозақ қақпаларына кімдер кіреді? Сипаттап берші. Жибрил алейхиссалам айтты. Жалпы адамдар тозаққа тасталады, күнәһарлар тасталады. Олардың аяқ қолдарын бәрі кісенделеді. Және алдарына қосалқы ретінде шайтандарын да қосады. Жүздері қара болады. Тұмсықтарының бәріне тозақтық деген мөр ұрылады деді. Олар қанша тозақтан шығуға әрекет қылса да, олар сол жерге қайтадан тасталады. Әрине, оның ең төменгі дәрежесінде, төменгі қақпасында олар мұнафиқтар мен Фирауынның бірлескендері болады. Ол Хауия деп аталады. Одан кейінгі есікте қақпада ол Жахим деп аталады. Ол жерге мүшриктер болады. Кейінгі қақпада ол Сақар деп аталады. Ол жерде кімдер? Бұтпарастар болады. Одан кейін Лазада шайтан және оған ілескендер болады. Содан кейінгі Хутама, ол жерде яһудтар, одан кейін Саир, насранилар болады. Жетіншісін айтпай тоқтап қалады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, Жибрил, жетіншісінде кімдер болады? Айтпайсың ба дейді. Сонда пайғамбарымызға, я Расулаллах, жетіншісінде бұл сенің үмметіңнің ішіндегі үлкен күнә істеген адамдар болады деді. Пайғамбарымыз бұны естіп талып қалады. Жибрил алейхиссалам пайғамбарымызды өзінің аяғына алып есін жиғанша ұстап отыр. Пайғамбарымыз есін жиып, Жибрил, менің қайғым артты. Менің үмметтерім де тозақта бола ма дегенде, әрине сенің үмметтерің де тозақта болады деді. Бұл үлкен күнә істеп, тәубе етпей өліп кеткен үмметтер солар тозаққа кіреді деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам оны естіп жылайды. Оның жылағанын көріп Жибрил алейхиссалам да жылайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам үйіне кіреді, адамдардың ешқайсысын үйіне кіргізбейді. Қайғысы артады. Мешітке шығып намазды оқып, ешкіммен сөйлеспей үйінен оралады. Есігін қағып келген бір адамға да жауабын бермейді. Осылай 3 күн өтеді. 3-ші күні Абу Бакр пайғамбарымыз уайымдап есігін қағады. Я әхләл бейтил рахма. Ей рахмет үй иелері,
есікті ашуға рұқсат бер, ішке кірейінші дейді. Кіруге ешкім рұқсат етпейді, жауап бермейді. Абу Бакр жылап қайтадан арқаға қайтады. Омар келіп есікті қағады, оған да ешкім жауап бермейді, жылап кетеді. Салман Фарси келіп есікті қағады, оған да ешкім жауап бермейді. Ол жылап пайғамбарымыздың қызының үйіне барады, Фатима анамыздың үйіне барады. Фатима анамыздың есігін қағып, Фатима дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам адамдарға шықпай қойды. Мешітке шығып намазды оқып, ешкіммен сөйлеспей үйіне кіріп, есік қаққандарға ешкім жауап бермей қойды. Фатима анамыз бұны естіп, уайымдап, үстіне шапан киеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам үйіне келіп, есігін қақты, я Расулаллах, бұл мен сенің қызымын ғой дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, менің қызым, көзімнің қуанышы, неге есіктің алдына тұр, кіргізіңдер дейді, кіргізеді. Пайғамбарымыздың реңінің өзгергенін көріп, ақыретке және үмметінің қатты қиналғанын уайымдаған пайғамбарымыздың жүзін көргенде Фатима анамыз оны көріп жылап жібереді. Я Расулаллах, сізге не болды? Аллахтың елшісі, сізге не болды дейді. Ақиқатында маған Жибрил келіп тозақты сипаттап берді. Оның 7-ші қабатында менің үмметім болады екен. Бірақ та олар ауыздары мөрленбеген, көздері көгермеген, аяқ қолдары кісенделмеген болады екен. Сонда Фатима анамыз, онда тозақтың сақшылары оны тозаққа қалай алып барады дегенде, қарт кісілер мен жас жігіттердің сақалынан, әйелдердің кекілінен сүйреп алып барады екен деді. Қария кісінің сақалынан сүйреп бара жатқанда, ол қария кісі, әттеген-ай, қарттық шағым, әлсіздігім деп ойбайлайды дейді. Жас жігіттердің сақалынан ұстағанда, жастық шағым, мықтылық шағым деп ойбайлайды дейді. Ал әйелдердің кекілінен ұстағанда, масқаралығым деп олар тозаққа алып кіреді дейді. Тозаққа алып кіргенде сақшылар оны Маликтің алдына алып барады. Олар Маликті көргенде өздерінің есімдерінде ұмытпайтын дәрежеде болады. Сонда Малик бұл адамдарды көріп таңғалады екен. Бұл бақытсыз жандарды мен бірінші рет көріп тұрмын. Бұдан алдын маған келгендердің бәрі ауыздары мөрленген еді, аяқ қолдары кісенделген еді. Бұлар кімдер дегенде періштелер, бұл Мұхаммедтің үмметі дейді. Сонда тағы бір хабарда келеді, періштелер бәрі осы үлкен күнә істеген адамдарды тозаққа алып бара жатқанда, я Мұхаммада, ей Мұхаммед деп қайғырып кіреді дейді. Маликті көргенде олар пайғамбарымыздың атын ұмытып қояды. Малик олардан сұрайды, сендер кімсіңдер дегенде, біз Құран түсірілген үмметпіз. Біз Рамазан айында ораза ұстауға бұйырған үмметпіз дегенде, Малик, Құран ол Мұхаммедке түскен ғой дегенде, иә, біз Мұхаммедтің үмметіміз дейді. Сендерге Құранды ескерту келмеді ме? Сендерге осы тозақтың осы уәде етілген күндері ескертілмеді ме деген? Иә, ескертілді дейді. Міне бүгін сол уәде етілген күн дейді Малик. Оларға тозақтың шетіне тұрғызып, тозақтың сақшыларын, тозақтың азаптарын көрсетеді. Онда топталған адамдар, Малик дейді, бізге кішкентай мүмкіндік бер, жылап алайық дейді. Жылайды олар. Көз жастары ағады. Сонда Малик оны көріп, егер де сендер осы дүниеде Аллахтан қорқып жылағандарында бұл азапты көрмейтіндер ғой дейді. Тозақтың сақшыларына бұны отқа тастаңдар деп бұйырады. Оны отқа тастайды. От бұларды алынады. От оған жақындағанда олар ла иляха иллаллах дейді. Қашады. Малик айтады, от, саған бұйрық берді ғой, ал дейді. Бұлар ла иляха иллаллах деп айтып жатыр, оны қалай алам дейді. Ал дейді. Тағалайын деп жатқан ла иляха иллаллах дейді. Қашады. Оларды аламайын дейді. Аллах Тағаланың өз бұйырды, ал дейді. Кейбіреулердің күнәсіне жараса аяғынан ұстайды, біреуін тізесінен ұстайды, белінен ұстайды. Мойнына келгенде Малик тоқта дейді. Бұлар бұл жер бетінде Аллаға сәжде қылды. Бұл жерін күйдірме, және жүректері де күйдірме, өйткені олар ораза ұстады, аш болды ораза айында. Оны тозаққа тастайды. Аллахтың қалауымен қалаған уақытша ол азапталады. Аллахтың хүкімі келгенде Алла Тағала Жибрил алейхиссаламға былай дейді, Мұхаммедтің үмметіне не болды? Олардың жағдайлары қалай? Яғни үлкен күнә істеген пенделер қалай дейді? Үмметтер. Сонда Жибрил алейхиссалам, Аллахым, сен білуші затсың ғой, оларды сен менен жақсы білушің дейді. Сен барып хабар алып кел дейді. Жибрил алейхиссалам тозаққа қақпасынан келгенде, оны көрген Малик орнынан тұрып сәлем береді. Жибрил, жайша келе жатсың ба дейді. Мұхаммедтің үмметтерінің жағдайын білейін деп келдім дейді. Олардың жағдайы жаман, өте тар жерде. Онда қақпасын ашып көрсет маған. Қақпасын ашып көрсеткенде, ол жердегі күнәһар пенделер, ол Жибрил алейхиссалам көрген бейнесін көргенде, бұл тозақтың сақшысы емес екенін біліп қояды. Бұл кім деп сұрағанда, бұл Мұхаммедке
Алла Тааланың хабарын жеткізген Жибрил дегенде, олар Мұхаммед пайғамбарымыздың есімін естіп жылап жібереді. Мұхаммад, я Мұхаммад дейді. Ей Жибрил, Мұхаммедке сәлемімізді жеткіз. Біздің жағдайымыз нашар. Бізбен оның арасын бөліп қойған осы күнәміз себепті біз осы жерде азапталып жатырмыз. Оған сәлемімізді жеткіз дейді. Жибрил алейхиссалам Алла Тааланың хұзурына келіп, ей Рабби, Мұхаммедтің үмметтері қатты азапталып жатыр дейді. Сонда олар нені сұрап жатыр дегенде, олар Мұхаммедке сәлемді жеткізші, біздің жағдайымыз жаман деп жатыр дегенде, Мұхаммедке барып оның хабарын жеткіз дейді. Ол жәннатқа келеді. Мұхаммед саллаллаху алейхи саламның сарайы бірнеше есіктерден тұрады. Әрбір есігі алтындармен безенген. Пайғамбарымызға келіп, я Расулаллах, сенің үмметің саған сәлем деп жатыр. Сол тозақта азапталып жатқан үлкен күнә иелері саған сәлемін жеткізді. Олар қатты азапталып жатыр дегенде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам сәждеге жатып, я Рабби, уммати, уммати дейді. Үмметіме шапағат ет. Алла субхану тағала, Мұхаммед, басыңды көтер. Сұрағаның беріледі. Шапағат ет, шапағат етуге ие боласың деді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламды ол тозаққа жібереді. Тозаққа жібергенде ол қақпасынан келе жатқанда оны Малик көріп, орнынан тұрып сәлем береді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам менің үмметімді көрсет дейді. Үмметін көрсетеді. Үмметі пайғамбарымыз көріп жылап жібереді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның шапағатына ие болып, Алла субхану тағаланың әмірімен оларды тозақтан шығарады. Тозақтан шығарып, жәннаттың алдындағы бір өзенге олар жуынып шыққанда жап-жас жүздері айдай жарқын болып шығады. Бірақ та маңдайында Алла Таала бұларды тозақтан құтқарған тозақтық иелер деген жазу болады. Міне, кімде-кім ла илаха иллаллах Мұхаммад Расулаллах деп шаңның түйіріндей бір жақсылық істейтін болса, пайғамбарымыздың шапағатына ие болады. Сонда оны көрген тозақтың қақпасындағы мүшриктер, тозақтың қақпасындағы мұнафиқтер, тозақтың қақпасындағы пұтпарастар, кәфірлер біз де мұсылман болғанымызда деп армандап қалады екен. Ол Құран кәрімде келген руббама яwaddu-ллазина кафару лау кану муслимин. Міне сонда кәфірлер мұсылман болғанымызда еді деп армандап қалады. Бұл адамның ең ақырғы баратын орны. Болды, одан кейін ешқандай өлім жоқ. Өйткені бір періште келіп, жәннат пен тозақтың ортасында қошқарды сойып, міне ақырғы өлімді көріп жатсыңдар. Одан кейін сендер ешқандай өлімді көрмейсіңдер, мәңгі қаласыңдар. Жәннат иелеріне де осыны айтады, тозақ иелеріне де осыны айтады. Мәңгі өмір сол жерде ары қарай жалғаса береді. Сондықтан да бұл Алла Таала бұл дүниеде бізді бекер жаратқан жоқ. Адам алейхиссаламды о бастан топырақтан жаратып, одан кейін оның ұрпақтарын белінен бір тамшы судан жаратып, бұл дүниеге текке тастап қойған жоқ. Бәріміз сынақ үшін келдік. Бұл дүниеде кім жақсы пайдаланса, осы сынақтан жақсы өтеді. Кімде-кім немқұрайлы болып, оны пайдаланбаса, оның орны тозақ болады. Сондықтан да кімде-кім бұл Аллахтың азабынан құтқарылып жәннатқа кіретін болса, нағыз жеңіске жеткен момын сол болады. Алла Таала баршамыз тозақ азабынан сақтасын, жәннатына кіргізген болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи.